Армыстар, ардақтағы ағайын, қадірменді ұлттық өнердің жанкүйерлері. Қазақстан ұлттық арнасы мен Қазспорт телеарнасында көкпардан жасөспірімдер арасындағы ел чемпионаты. Микрофон алдында Нұрсұлтан Құдайбергенұлы, Ақмола облысы. Қадірменді ағайын, біз өткен аптадан бастап жасөспірімдер арасындағы ел чемпионатын көрсетілімін бастаған болатыныз. Бүгін мінекей сол бәсекенің екінші кездесуі. Алдарыңызда Батыс Қазақстан және Әулие-Ата көкпар командалары өз өнерлерін екінші кездесуде салмақ. Батыс Қазақстан көкпар командасы мына топта өнер көрсетпек: Мағжан Женісов, Әділ Оңғарбаев, Рахметолла Темірбеков, Нұрмағамбет Иманғазыұлы, Әнуарбек Қалиев, Бектұр Әбдірахманов, Нұрбол Бақытжанов, Рахымжан Сәбитов, Ақжайық Мерхан, Ғалиулин Елжас, Мирлан Сәбитов, Әлішер Шукатаев. Команда жетекшісі Дастан Мырзагелдиев, команда жаттықтырушысы Ақтілек Сәрсенов. Ал Жамбыл облысының Әулие-Ата көкпар командасы мына топта өнер көрсетпек: Құрманбек Тұрғанбек, Ернұр Қамелхан, Дәулет Әбді Әріп, Серік Бейбітов, Шадияр Құлымбет, Серік Надыры, Айнабек Бердіқұлов, Самат Көпбосынов, Жаслан Қожақұлы, Асанбай Нұрманов, Бекзат Әштаев, Нұрқат Төлебаев. Команда жетекшісі Үмбет Күшікбаев, команда жаттықтырушысы Ешжан Құрманбай. Ал бұл бәсекеде төрелік ететін төрешілермен де таныс болыңыздар. Ортадағы төреші Бақтыбай Шырынқұлов, қапталдағы төрешілер Темірхан Иманғалиев, орынбасар Ахметжанов және Дәулет Айтан. Осындай азаматтар бүгінгі бәсекеде төрелігін жасап, әділ бағасын беретін болады. Ал ортадағы төреші барлығыңызға таныс Бақтыбай Шырынқұлов. Бұл азамат атақты көкпаршылардың ауылы Оңтүстік Қазақстан облысы Құлагер көкпар командасында талай жыл өнер көрсетіп, бүгінге дейін сол команданың жетістікке жетуіне қол ұшын созып келе жатқан азаматтардың бірі. Мінекей қазір Әулие-Ата көкпар командасын Құрманбек Тұрғанбек бастап келе жатыр. Құрманбек жайында қадірменді ағайын көп айтуға болады. Өздеріңіз білесіздер, 2014 жылы алтын тұғыр номинациясын иеленген осы Жамбыл облысынан шыққан екі бірдей палуан бар. Оның бірі жастар арасында көш басын Самат Мәлімбай бастаған болатын. Артынша мінекей Құрманбек Тұрғанбек, тағы бір үшінші спортшы Жалғас Қиянов сынды азаматтар осы жастар арасында алтын тұғыр номинациясын Әулие-Ата көкпар командасы атынан иеленді. Сонымен қатар Құрманбек Тұрғанбектің астындағы аты да өзіне лайықты, барлығыңыз жақсы білесіздер. Аю аттар арғымақ осы алтын тұғыр номинациясын, бұл арғымақта үздік ат үздік жекпе-жек аты номинациясы бойынша иеленген болатын. Осындай мінекей бір-біріне лайықты, өте талай бәсекелерде топ бастауына үлес қосқан, салмақты үлес қосқан тұлпарлардың, шабандоздардың бір екендігін біз мақтанышпен айта кетуіміз керек, қадірменді ағайын. Қазір мінекей серке кіш шеңберге тасталынды. Шабандоздарға берілетін уақыт 1 минут. 1 минуттың ішінен осы серкені көтеріп алып кетуі тиіс. Егерде көтере алмаған жағдайда ортада жекпе-жек сайыс ұйымдастырылады. Ал Батыс Қазақстан көкпар командасының құрамасы өздеріңізге мәлім. Бұл жігіттердің арасында да талай сайыстарда топ бастаған азаматтардың бар екендігін біз айта кетуіміз керек. Әсіресе Нұрбол Бақытжанов, Мағжан Женісов, Әділ Оңғарбаев сынды осындай командалық бәсекеде жарыстың көркін қыздыратын жігіттердің қатары көп. Сонымен қатар айта кетуіміз керек, Батыс Қазақстан көкпар командасы ересектер арасында бұл команданың жігіттері қазіргі күні ел чемпионатында жақсы өнер көрсетіп жүр. Дастан Мырзагелдиев бастаған топ, байқасаңыздар, осы Ақтілек Сәрсеновтың жаттықтырушылығымен ел чемпионаттарында жастар арасындағы бәсекеде тамаша өнерлерін ортаға салғандығын біз мақтанышпен айта кетуіміз керек. Әсіресе биыл осы Батыс Қазақстан облысы Орал қаласында жастар арасындағы ел чемпионатының өтуі өте бір үлкен жетістік. Себебі Батыс Қазақстан облысында барлығын жақсы білесіздер, көкпар қарқынды дамып келе жатыр. Ал енді осы қарқынды дамуына ел чемпионатының өткізілуі бұл жергілікті биліктің ерекше қолдауы. Осындай көкпар өте көп деңгейде ұйымдастырыла беретін болса, мінекей қазір жасөспірімдер арасындағы бәсекеде де мықты палуандардың қатары күн санап көбейіп келе жатқандығын біз көріп отырмыз. Қазір мінекей Құрманбек Тұрғанбектің қазандыққа жақындаған сәті командалық әріптесімен бірлесіп, қазір есепті ашуға мүмкіндігі бар екендігін көріп отырсыздар. Тамаша салым, керемет, қадірменді ағайын, өздеріңіз куә болдыңыздар. Құрманбек Тұрғанбек сөз басында атап өткен
Алтын тұғыр номинациясын иеленген Құрманбек Тұрғанбек 1997 жылы дүниеге келген. Жамбыл облысы Тоғызтарау ауылында дүниеге келген екен бұл азамат. Тұлпары Аю екеуі осы 2014 жылдан бері қарай бәсекенің көрігін қыздырып жүргендігін барлық жұрт жақсы білет, қадірменді ағайын. Әсіресе өткен жылы осы Қызылорда облысы Жаңақорған ауданында жастар арасында ел чемпионаты өткен болатын. Сол бәсекеде осы Аю мен Құрманбектің екеуінің үйлесімділігі бір-бірін тауып, көкпарда жекпе-жек сайысында болсын, қалың доданы қақ жарған сайыстарда болсын, қай-қайсын алып қарасаңызда барлығында бір үздік өнер көрсеткендігі көпке үлгі болды, қадірменді ағайын. Есеп ашылды. 1-0. Әулиеата алда келе жатыр. Серке кіш шеңберде. Қазір байқайтын боламыз. Кімнің мерейі үстем болар екен? Тағда мінекей әулиеаталық көкпаршының Серкені тақымға басқан сәтін байқадыңыздар. Екінші нөмірдегі қадірменді ағайын Ернұр Қамелханның тақымында қазір Серке. Ернұр Қамелхан қалай қылар екен? Шабуылға шыққан сәті мықтап тақымға басқан. Бастысы қазір Серкеден айырылып қалмауы керек. Намысты қолдан бермеу керек. Қазандыққа бір табан жақындаған сәті. Қалай қылар екен? Серкен лақтырған сәті түсіре алады ма? Жоқ, өкінішке орай, қадірменді ағайын, Батыс Қазақстан көкпар командасының жігіттері де қорғанысты тамаша ұйымдастыра білді. Бастысы Серкені жеткізуін тамаша жеткізді Ернұр Қамелхан, бірақ тура ортасына түсіре алмады. Мәселе осыда. Қазір мінекей Батыс Қазақстан көкпар командасының шабандозы сол Ернұр жіберген қателікті анық байқап шабуылға шыққан еді, бірақ жамбылдық жігіттер қайта Серкені жұлып алған екен. Тура қазандықтың түбіндегі қарбала сәтті көріп отырсыздар. Енді осындай сәттерде осындай мүмкіндіктерді мүлт жібермеу керек. Есепті еселеу үшін ұмтылу керек. Қазір нағыз кездесудің алғашқы бөлімі бұл жігіттердің бір күшін барынша салатын сәті екендігін біз ерекше атап өтуіміз керек. Себебі күшін сарқып алмау керек. Дегенмен де барын салып бәсекеде алғашқы бөлімде есепті еселеп тастауы тиіс. Себебі екінші бөлімде сәл көкпаршыларға ауыр болуы мүмкін. Қазір мінекей 7-ші нөмірдегі шабандоз Айнабек Бердіқұловпен командалық әріптесі шабуылға шыққан сәті. Қазандыққа мінекей бір табан жақындады. Бұл палуанда әзірге мықтап Серкені лақтыра алмай тұр. Командалық әріптесіне қазір алмастырған сәтінде көрдік. Жасұлан Қожақұлдың тақымында Серке. Бір қуанарлығы, қадірменді ағайын, мынау Батыс Қазақстан көкпар командасы болсын, әулиеата жігіттері болсын. Мына жасөспірімдер арасындағы кемі 17-18 жастағы жігіттер ғой барлығы. Арасында 16-15 жастағы жігіттер де бар екендігіміз мақтанышпен айта кетуіміз керек. Енді осыларды байқап қарасаңыздар, қадірменді ағайын, барлығының ата-анасы, әкесі, жалпы арғы тегінде көкпаршылардың отбасына шыққандығы осы жігіттерді қатты қуантады. Себебі ұрпақтар сабақтастығы бар екендігін біз осы көкпар бәсекесінен көріп ерекше қуанамыз. Қазандыққа мінекей жақындаған сәті Серкені қалай қылар екен? Тамаша лақтырды. Есеп еселенді. 2-0. Әулиеаталықтар алдыға шықты. Салымды болған қадірменді ағайын Жасұлан Қожақұл. Мінекей тамаша. Керемет, өздеріңіз куә болғандай 9-ші нөмірдегі көкпаршы екеуі бірлесіп Серкені лақтырды. Тура ортасына түсіре білді. Енді көкпарда командалық әріптестерін бір-біріне қол ұшын созып көмектесуіне толығымен болатындығын біз атап өтуіміз керек, қадірменді ағайын. Әулиеаталық көкпаршылардың аттарына дейін жақсы үйренген. Байқасаңыздар, қазандықтың тура түбіне жақындай салысымен
лек тоқтай қалып үстіндегі егесін серкені лақтыруына бір мүмкіндік жасап отырады. Бұл өте керек дүние, себебі көкпарда осындай әрекеттерді жасау керек әрбір көкпаршы. Қазір мінеки кіші шеңберден серкені көтеріп алып шыққан шабандозды көрдіңіздер. Бірақ серке ойналан сыртына шығып кетті. Ортада жекпе-жек сайысы 8-ші нөмірдегі қадірменді ағайын Самат Көпбосыновты көріп отырсыздар. Ортада қазір жекпе-жек сайысы. Мағжан Жеңіс пен Құрманбек Тұрғанбектің арасындағы тартыс. Құрманбек аюды емес, басқа тұлпармен шыққан екен. Бірақ байқасаңыздар, Құрманбек әдегеннен серкені тақымға мықтап басты. Жаман емес, жұлып алып кетті. Қазір қазандыққа беттей шабатын болады. Бәрекелді, керемет. Құрманбектің әрбір әдісін көріп, ерекше бір қызға қарайсын. Жақындаған сәті, не деген салым қадірменді ағайын? Атынан алып түссе де, бірақ нақты жерге құлаған жоқ, жамбасы жерге тимеді, дегенмен де алып түсі оны өзіне мықтылық танытты. Жарайсын. Құрманбек Тұрғанбек қадірменді ағайын 1997 жылы туған. Жамбыл облысы Тоғызтарау ауылында дүниеге келген екен. Тұлпары аю, бірақ бұл жолы қарагер арғымақтың көмегімен есепте еселеп кетті. Мінеки тағы да біз сіздердің назарларыңызға режиссердің қайталау көріністерін ұсынып отырмыз. Керемет. Серке кіші шеңберде есеп еселенді. Алдыға шыққан әулиеталықтар 3-0 есебімен топ бастап келе жатыр. Серкені мінеки қазір кіші шеңберден көтеруге әрекет еткен жігіттерді көріп отырмыз. Тамаша, тағы да мінеки жерден іліп алып кеткен әулиеталықтар. Тақымға толығымен басты. 9-ші нөмірдегі Жаслан Қожақұлдың тақымында серке. Шабуылға шыққан сәті. Қазір командалық әріптестері бірлесіп көмекке келген екен. Әттеген мына жерде сәл аты да қатты қарқын алып. Қазандықтың тура бір жәнін соға өтті, бірақ бәсеке жалғасын табады. Қазір мінеки өздеріңіз куә болдыңыздар. Серке тура қазандықтың түбінде. Шабандоздар алмасып жатыр. 6-ші нөмірдегі Серік Надыр қазір серкені көтеруге ұмтылыс жасап жатқан жайын көріп отырсыздар. Көтер алар ма екен? Бастысы осыда. Тамаша, қазір мінеки өздеріңіз көрдіңіздер. Қадірменді ағайын, уақыт өте шықты. Уақыт өте шықты. Жекпе-жек сайысы. 1 минутта жерден көтерілмесе, бәсеке жекпе-жек сайысынан жалғасын табады. Бұл ережеде нақты көрсетілген, сол себепті осы ережеге бағына білуі керек көкпаршы жігіттер. Жаңағы өздеріңіз көрдіңіздер, әулиеталық жігіттің қазандықтың бір жағын соқып өткен сәтін тағы да бір мәрте назарларыңызға қайталап көрсетіп жатырмыз. Ортада жекпе-жек сайысы. Құрманбек пен Мағжанның арасындағы тартыс. Атақты Батыс Қазақстан облысындағы күрен тұлпар, орта денелі. Қандай бір бәсеке болмасын, барлығында әсіресе жекпе-жек сайысында өте бір үздік деңгейде өнер көрсетіп жатқандығын жұрт жақсы біледі.
сөз жоқ, қарасаңыздар, шапшандығы да әрбір әрекетте жоғары деңгейде. Ерекше бір қуанасын, осындай денелі аттың өзінен осындай жоғары бәсекені көрсеткен өзі бір тамаша. Мінекей қазір Серкені тақымға басуға ұмтылыс жасады. Жаман емес. Шабуылға шыққан сәтінде көрдіңіздер. Бірақ қайта Серке ойын алаң сыртына шығып кетті. Жекпе-жек сайысы ұйымдастырылады. Бұл бәсекеде жекпе-жек сайысы өте көп болатын сияқты болып көрінеді. Себебі байқасаңыздар, Әулиеата көкпар командасында да, Батыс Қазақстан көкпар командасының жігіттерінде де осы жекпе-жек сайысына арнайы дайындалып келген аттары бар біріншіден. Екіншіден, Батыс Қазақстан көкпар командасының жігіттері көбіне қорғанысты күшейтіп жатыр. Көбінесе жекпе-жек сайысына ұмтылыс жасап жатыр. Ал әулиеталықтарға қай жағынан болса да, шабуылда болсын, қорғануда болсын, қолынан жұлып алуға жігіттердің барын салып жатқан жайы бар. Әсіресе жекпе-жек сайысында да мінекей Құрманбек Тұрғанбек ерекше бір дайындығын көрсетіп жатыр. Қазір мінекей Серке Батыс Қазақстан көкпар командасының шабандозының тақымында шабуылға шыққан сәтін көрдіңіздер. Керемет. Ұмтылған сәті. Қазір Серкені алмастырды. Үшінші нөмірдегі Дәулет Әбдіәровтың тақымында Серке. Қазанбас атты тұлпармен қазір шабуылға шығып келе жатқанын көріп отырсыздар. Қазандыққа жақындаған сәті қалай қылар екен? Тамаша! Бірақ тура ортасына түсіре алмаған сияқты болып көрінді. Серке де ауырлық етіп жатыр. Тура қазандықтың түбінде әулиеталықтардың мол мүмкіндігі бар. Қазір Серкені көтере салып, бір сілкіп лақтырса, есепті еселеуге шақ қалғандығын біз айта кетуіміз керек. Серке қайта ойда алаң сыртына шығып кетті. Ортада жекпе-жек сайысы. Ернұр және Нұрбол. Жекпе-жек сайысына шығатын жігіттерді алмастырыпты. Байқасаңыздар, бәсеке басталғаннан бастап Құрманбек Тұрғанбек шыққан болатын. Қазір мінекей Ернұр Қамелхан шығып шабуылға шыққан сәтін көріп отырсыздар. Әттеген ай тағы да мінекей Серке ойнаған сыртына шығып кетуге шақ қалып тұр. Қорғанысты күшейтпесе, мықтап бәсекені бақылауға алмаса болмайтын түрі бар. Қазандыққа мінекей жақындаған сәті. Қадірменді ағайын, осыменен кездесудің бірінші бөлімі де кезеңі аяқталды. Есеп 3-0. Әулиеата көкпар командасының жігіттері алда келе жатыр.
бәсекенің алғашқы бөліміндегі ең қызықты сәттерді біз сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Атап өтейік, Құрманбек Тұрғанбек салынды болған бұл азамат тамаша өнерімен көзге түсті. Артынша біз Жасұлан Қожақұлдың керемет өнеріне тәнті болдық, қадірменді ағайын. Екеуі бірлесіп бүгінгі бәсекеде 3-1 салымды салып, алдыға шыққандығын көріп отырсыздар. Ал Батыс Қазақстан көкпар командасынан тек Мағжан мен Әнуарбек Бектұрдың сәл бір тартымды бәсекелеріне ғана куә болып отырмыз. Қалған жігіттерге де сол Мағжан сияқты өнер көрсетіп, ойынның екінші кезеңінде бар күш-жігерлерін ортаға салып ойнамаса, әулиеталықтар осы қарқыннан таймаса, жеңіске жетуі әбден мүмкін, қадірменді ағайын. Сол себепті өте жинақ ойнау керек сияқты болып көрінеді. Серкені тамаша лақтырған жігіттердің өнері қай-қайсысын алып қарасаңыз да өте тамаша. Қадірменді ағайын, назарларыңызда көкпардан жасөспірімдер арасындағы ел чемпионаты. Өздеріңізге мәлім, бүгін Батыс Қазақстан және Әулиеата көкпар командасының жігіттері кездесіп отыр. Яғни бұл ел чемпионатының екінші кездесуі. Екінші кездесудегі бәсекелер өте тартысты деңгейде өтуде. Бәсекенің кездесудің алғашқы минутынан Құрманбек Тұрғанбек есепті ашып, артынша командалық әріптесі жалғап кеткендігін куә болдыңыздар Жасұланның. Ал енді Батыс Қазақстан көкпар командасының жігіттері әзірге Серкені жұлып алып кетіп, тақымға басып, шабуылға шыққандығына біз куә болып отырмыз. Бірақ тамаша салымды болып жатқан, ұпай саны еленіп жатқандығына куә болып отырған жоқпыз. Сол себепті бұл жігіттерге ұмтылу керек, намысты қолдан бермеу керек. Тек қана алдыға ұмтылып шапшандығын көрсетпесе, бұл кездесуде жеңіліске ұшырау әбден мүмкін. Себебі қарсыластарының қарымы, әрбір әдіс тәсілдерді жоғары деңгейде жүзеге асырып жатқандығына біз куә болып отырмыз. Қазір мінекей шабуылға шыққан Серік Надыр және Айнабек Бердіқұлы екеуі. Жетінші нөмірдегі көкпаршыны көріп отырсыздар. Тамаша. Қазір мінекей қазандыққа жақындаған сәтінде байқадық. Қалай ұтымды пайдаланалар екен. Қорғаныс күшті, бірақ алдыға суырылып шықты. Қазандыққа Серкені лақтырған сәті жоқ, өкінішке орай. Қорғаныс күшті болып тұр. Қорғаныс жақсы, сол себепті қазір командалық әріптестері көмекке келді. Серік Надыр тұлпарын басын бір бос қой беріп, жинақ келіп Серкені лақтыруға әрекет еткендігін көріп отырмыз. Мінекей қазір шабуылға шыққан сәті. Қарсыластардың әрбір қадамын нақты байқап алмақшы. Бұл да керек дүние көкпарда. Тамаша, мінекей қазір шабуылға шыққан сәті. Қазандыққа бір табан жақындады. Енді қарсыластарын алдап барып Серкені сілкіп тұрып лақтыру керек.
Тамаша, қалай қылар екен? Жақындаған сәті, ұмтылыс керек осындайда. Тамаша, газ топты жарған әулеталықтар. Қазандыққа Серкен лақтыруға мүмкіндіктері бар. Ұмтылыстары да жаман емес. Бірақ қорғаныста өте күшті қадірменді ағайын. Қайта мінеки суырылып шықты Серік Надыр. Енді осы сәтті жібермеу керек. 3-1 жамбылдық жігіттің қатар тұрған сәті. Осы сәтті ұтымды пайдалану керек. Тамаша, қазандыққа Серкені лақтырған сәт салым. Есеп 4-0. Серік Надыр 1997 жылы туған Жамбыл облысы Айша Бибі ауылы. Тұлпары Айтора. Айторының көмегімен Серік Надыр есепті еселеп кетті. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар, режиссердің қайталау сәттерінен командалық әріптестері барлығы жан-жақтан көмекке келген екен. Ал мінеки қазір Серкек шеңберде шабандоздарға берілетін уақыт 1 минут. 1 минуттың ішінде кімнің мерейі үстем болар екен? Серкен осындай сәтте алдынан шығып, қарсыластарын алдын қақпайлап шығып, Серкені көтерген жігіттің әрдайым мерейі үстем болып жатады. Сондай мүмкіндікті мүлт жібермеу керек. Ұмтылысы жаман емес. Әулеталықтардың тағы да мінеки қазандыққа жақындаған сәті. Өкінішке орай Батыс Қазақстан көкпар командасының шабандозы Серкенің бір сирағынан тартып қалды. Сол себепті түсіре алмағандығына да өздеріңіз куә болдыңыздар. Қайта мінеки шабуылға шыққан сәті. Керемет, қазір мінеки Аққозатты тақымдаған әулеталық көкпаршы. Қазандыққа мінеки жақындаған сәті Саматтың. Астындағы аты бұл тек қана көкпар дүниесіндегі жігіттерге ғана емес, жалпы осы бәйге аттарында баптайтын азаматтарға таныс арғымақ Аққозат атақты көкпардың 20 жасқа таяған тұлпары. Салымды болды қадірменді ағайын. Бұл Құрманбек Тұрғанбек қадірменді ағайын. 1997 жылы туған Құрманбек Тұрғанбек есепте еселеп кетті. Жамбыл облысы Тоғызтарау ауылында дүниеге келген Құрманбек Тұрғанбек. Серкедек шеңбердегі Серкені көтерген тағы да мінеки Жамбылдық шабандоз 9
Жаслан Қожақұлдың шабуылға шыққан сәті. Тамаша, жаман емес. Қазір командалық әріптесіне алмастырған сәтінде көрдіңіздер. Бірақ Батыс Қазақстан көкпар командасын шабандосы жұлып алып кетті, қадірменді ағайын. Осындай ұтымды тұсты пайдаланып кеткен жігіттердің өнері жаман емес, тек қана жинақылық керек. Енді көкпар командалық бәсеке болғандықтан әрбір әдіс тәсілді бірлесіп атқаруы тиіс жігіттер. Ал осындай әдіс тәсілдерді бірлесіп атқаруда қателіктерге бой алдырып жататындығы жасырын емес. Бірақ мінекей өздеріңіз куә болдыңыздар. Шапшандық та бар, мықтылық та бар. Қандай бір қадамдарды жасаған өзінде бір жігіттердің озық үлгіні көрсетіп жатқандығы көңілге демеу беріп тұр, қадірменді ағайын. Батыс Қазақстан көкпар командасын шабандозын арғымағын жүгені сыпырылып түсіп қалды. Соған қарамастан мінекей шабуылға шығып жатыр. Бұл да өте керемет мықтылық. Серке ойналын сыртында. Қазір ортада жекпе-жек сайыс ұйымдастырылады. Құрманбек пен Мағжанның арасындағы тартыс. Аюды қайта шығарды Құрманбек. Бірінші ойынның бірінші кезеңінен кейін жақсылап демалып алды. Оған өздеріңіз куә болдыңыздар. Команда жетекшілері де бұл сәтте атты демалту тәсіліне көшкендігін көріп отырсыздар. Қазір Серкені тақымға басқан Айнабек Бердіқұлов шабуылға шыққан сәтін көрдіңіздер. Астындағы арғымағы алтын торы. Қалай қылар екен? Қазандыққа жақындаған сәті. Тамаша салым, қадірменді ағайын. Айнабек Бердіқұлов 1997 жыл дүниеге келген. Жамбыл облысы Айша Бибі ауылы. Тұлпары алтын торы. Керемет. Серке қайта кіші шеңберге тасталынады. Есеп еселенгеннен кейін оны қадірменді ағайын барлығын жақсы білесіздер. Міндет түрде бәсеке тура кіші шеңберден жалғасын табады. Бұл ережеде нақты көрсетілген. Тура сол жерден көкпаршылар бәсекені жалғастырады. Серкен кіші шеңберде екендігін көріп отырсыздар. Қазір тақымға басуға әрекет етуде. Бірінші нөмірдегі Құрманбек қайта басты. Шабуылға шықпақ қазір. Командалық әріптесі көмекке келіпті. Нұрхат Төлебай. Осы жарысын ең жас қатысушысы осы Нұрхат Төлебай. 2000 жылы туылған, 15 жаста. Қазір мінекей Құрманбекке көмекке келді. Екеуі бірлесіп Серкені лақтырмақ. Қалайлар екен? Тамаша салым. Құрманбек Тұрғанбек және Нұрхат Төлебай, қадірменді ағайын. Нұрхат Төлебай салымды болды мінекей. Осы бәсекенің ең жас қатысушысы, қадірменді ағайын.
Жамбыл облысында дүниеге келген Айша Бибі ауылының тумасы Нұрхат Төлебай Ақжал атты тұлпарымен есепті еселеді. Жаман емес, есеп 7-0. Әулиеталық жігіттер алдыға шықты. Мінеки қазір тағы да өздеріңіз куә болып отырғандай, Айнабек Бердіқұлов серкені бірінші болды білді, бірақ ойын алаң сыртына шығып кеткендігіне куә болдыңыздар. Осыменен қадірменді ағайын, бүгінгі бәсекедегі тартысты кездесулердің де уақыты таяуға санаулы минуттар қалғандығын айта кетуіміз керек. Қазір ортадағы жекпе-жек сайысында қайтат Құрманбек Тұрғанбек және Мағжан. Бірақ енді Аюдың көмегімен Құрманбек Аюмен шықса көптеген бәсекелерде жеңіске жететіндігін жалпы жұрт жақсы біледі. Тағы да мінеки қазір командалық әріптесіне көтерткізіп жіберді. Шабуылға шыққан сәті мінеки. 5-ші нөмірдегі Шадияр Құлымбет. Қадірменді ағайын, Шадияр қалай қылар екен? Тамаша. Қадірменді ағайын, осыменен бүгінгі бәсекенің уақыты да өз мәресіне жетті. Соңғы салым есепке алынбады, себебі негізгі берілген 40 минут өте шыққан екен. Сол себепті ол салым есепке алынбады, бірақ Әулиеата Көкпар командасы бүгінгі бәсекеде айқын басымдықпен жеңіске жетіп отыр. Құрманбек Тұрғанбек 4 салымды иеленсе, Айнабек Бердіқұлов, Нұрхат Төлебай, Серік Надыр сынды жігіттер, Жаслан Қожақұл сынды азаматтардың Самат Көпбосын мықтылығы бүгінгі бәсекеде әулиеталықтарды жеңіске жетелеп шықты. Алдарыңызда мінеки топ бастап келе жатқан Құрманбек Тұрғанбек, Әулиеата Көкпар командасының капитаны, жасөспірімдер арасында, жастар арасында қай-қайсында болсын, осы жігіттің осы команданың топ бастауына сүбелі үлес қосып жүргендігін жалпы жұрт жақсы біледі. Қазір мінеки екінші кезеңдегі тартынды әрі қызықты сәттерді назарларыңызға ұсынып отырмыз. Жігіттердің мықтылығы, шапшандығы, қай-қайсысын алып қарасаңыз да өте мықты, жоғары деңгейде өнер көрсетті. Тамаша. Қазір мінеки шабуылға шыққан сәттері әрі қызықты көріністерін біз сіздердің назарларыңызға ұсынып отырмыз. Байқасаңыздар, әрбір әдіс тәсілдерді жоғары деңгейде орындаушы шабандозға ерекше бап керек, дайындық керек. Ал қадірменді ағайын, біз келесі аптада көріскенше күн жақсы демекпіз. Өздеріңіз куә болғандай, бүгінгі бәсекеде әулиеталықтар жеңіске жетті. Келесі аптада да сіздерді қызықты ойындар күтіп тұр. Бізбен бірге болыңыздар. Әр күндерің жеңіске толы болсын, қадірменді ағайын.